Енді кешіре көр, мен өзім манер общением сондай. Ана да шошайт қолын, шошайтпа битва, битпе, шитпе деп айтып отсың. Ол мен өзім қол, мен не істерім өзім білемін ол қолмен. Ол біріншіден, екіншіден бауырым, мысалы былай айтайын, мен сен жағынан тұрақсыздықты байқап отырмын да осы жерде. Сен негізі танысуға келіп тұрсың ба? Иә. Мүмкін қыз еркелеп отқан шығар, шама түсінікпен қарап, неге ары-қара әрекет істемейсің сен? Қызақтан әрекет болмаса мен әрекетім неге ұнтынды? Бауырым, мен қыз ғой, еркелейді ғой ол деген. Еркелейді. Шама әрекет етіп, шама шақ тиіп жүру керек қой. Айтасыз ғой. Жоқ, бауырымыз. Мен айта кетейінші, ассалаумағалейкум. Бұл жерде былай ғой, бауырымыз. Жігіт негізі өзінің әрекеттерін істеп жатыршы, барынша ашуға тырысып отыр. Ақтолқынға алдында бәріміз ерте ашылып кеттің, ашылып кеттің деді де, енді қазір ашылмаса неге ашылмадың деп жалып отыр. Содан кейін бұл жерде енді түсінетін дым кінәсі жоқ. Просто ақтолқынның ескі жарасы қазір кесірі сүндетке тиіп отыр да. Кінәсі бар ма жоқ па қазір ақпаратты көріп білейік. Кім сүндеттің өзіне де үміткер, өзіне де қызық болып тұр. Сүндет шығара берейік па? Әлде өзіңіз айтасыз ба? Айтқанда мен сол деп ойлап тұрмын. Айтып көресіз ба онда? Жоқ, ақтолқыннан сұрайық. Если мен айтқан зат қой, дұрыс па? Иә. Көрейік та. Барлығы түсінбей отқан сияқты, өзі де түсінбейді. Көрейік дейді. Көп жазбалардың ішінен бір екеуін алыпты. Қыз жазыпты. Я бұйырғаны болады ғой, өмірде ешкімен жайдан жай кездеспейсіз дейді. Сіз жазыпсыз, я ол да бар. Жалпы эфирде мені жақсы жағынан танып, біліп сөйлескің келсе, мен де қалаймын сені көруді, қарсы болмасаң көрсек деген екенсіз. Бұл бір жазба. Бір 45-те. Келесі жазба. Түнгі 2-ден асқан сәл. Сіз жазыпсыз, просто солай үміткермен болды, баштан ештеңе жоқ. Шын емес екенін өзің де білесің. Ол қыз 99 жылғы ғой. Күлгенсіз, ол сіз 05-те, 2005-сіз, я қалай барып жүрсіз, мен таң қаламын, енді өзің ойлана берсең, мамаңыз ба, хайп надо дейді. Бауыржан мырза, Бауыржан мырза. Біз нөмір, не дейді өзі? Е, сондай сөз болды. А, болды ма? Е. Ал енді сіз тыңдайық, ол кім болды, неге бұндай, қақтан таныссыздар? Таныс емес біз, оны көрмегем да. Жоқ бағаныз, көрмегенсі өмірде? Көрмеген, сөз жазды. Жаңағы шашнап дегенге ма? Негізі, Ақтолқын, мен осы екі ақ жазбаны сен жіберген шығар сендерге. Телефонымды әкеліп көрсетсем, мен дәлші сөйлесіп түбінеден жеттім де бұны өзің істедің ғой Ақтолқын, өзің жаздырдың ғой бұл нәрсені. Менің басқа тірлігім жоқ па? Қара, мен бүйтіп жазбам, мен сізге рахмет айтқым келіп тұр дейді. Обычный адам өйтіп маған рахмет айтып жазбайды кеткен соң. Осындай мен інімді апарып едім дейді да. Сөйтіп ініңіздің аты кім дедім, менің адресім қайда десем, ештеңе айта алмай жатыр да мен жайлысы. Сөйтіп мен жай сәлемдеме жаздым, мен қайдан көрдіңіз десем. Жоқ, басына бастаңызшы әңгімені. Сәлем деп жазды. Кез келген қыз жазса жазып кете бересіз ба деп сұрақ қойдым. Жоқ, енді мен маған керек қол нәрсе сәлем десем, мен сәлеметсіз бе деп тыңдап тұрмын сізді деп жазамын. Ол может клиент болуы мүмкін. Сөйтіп мен сізге негізі рахмет айтайын деп едім деді. Мен иә жарайды дедім, одан ештеңе жазбадым. Сөйтіп сәл тұрды, тағы жазды. Не деді? Ойыңыз жинақтаңыз. Тұр, бірақ осы сондай әңгіме болды соңғы жағы. Жалпы ініңіздің шашын алып бергенге сізге үлкен алғыс деді ғой, ә? Бір сөзбен. Ал мынау кездесуге қалай келдіңіздер деп атқан ма әңгімемен? Мен де таңсы қолап кеттім ғой. Бауыржан мырза. Мен де қоймадым десе. Содан? Сөйтіп соңғы жағында түстім де, адамды тексеруден тексеріп атсыңдар ғой сендер дедім. Жаздым. Неден? Әңгімені сүндетпей түсіне алмай жатырмын. Номерді сохранить етесіз ғой? Аха. Анда Инстаграм шығып тұрады ана жақтан. Сондай заман ба қазір сонда? Жоқ, номер сохранить десеңіз Инстаграмнан шығады ғой. Мақұл, жарайды. Иә. Бүйтіп қарап отырсам, сол қыздың Инстаграмы шығып қалды маған. Сөйтіп басып кірсем, Ақтолқынға подписан екен да ол кісі. Бауыржан мырза, мен айтсам болады ма? Жоқ, жоқ, ол жерде сүндет сіз ақталмай қойыңызшы. Айта кетейін, иә, саламатсыздар ма? Жаңадай айтып жатсыз ғой, оның барлығы осылай болды, осылай болды деп ақталып жатсыз. Бірақ енді сіздің жаңадай ақпаратыңыз шыққанын мен растай кетейін деп тұрмын. Неге десеңіздер,
алдында үміткерлер кабинетінде отырып қалдық қой біз. Аха. Вот со кезде болған, жалпы Шариар үшеуі араласады, иә? Жақсы араласады. Дос еще бір жағынан. Енді бұл жерде айта кететінім, кастингке келем деген нәрсе болған ол жерде. Аха. Кастингке барам деп. Енді ойлайм, мына жерге кеп отырған Ақтолқынға ниеті шын болды деп айтпаймын. Ол кезде еще үміткер болып бірінші рет келген. Ақтолқынға бірінші рет келген. Бірінші келген күні мен кеткен күнім ғой. Ол жерде қандай әңгіме болған, бір өткіс көрдіңіз ба мына жақта? Ол кезде я айттым мен. Ол жерде әңгіме болды. Ол жерде әңгіме былай болды. Былай болды емес, сол жерде кастинг болады деді. Мен білмеймін ғой, ары қатынас қалай болды. Мен кеп қалатын шығармын, оға дейін еще бір 15 күн ба 20 күн бар еді әлі. Может кеп қалам деп айтқам. Жоқ, жаңа. Может деген нәрсе болған жоқ. Сіз мен келем дедіңіз. Жауап беріңізші, жаңағы сен подписана екен саған деді ғой. Иә, ол менің оқырманым. Иә, менің оқырман қызым. Жазған сізге. По факту жазылды ма? Осынша нәрсе болды. Жоқ, мен білмеймін. По факту, иә? Иә, не істеймін енді мен? Өзім жақтан бір жазу или звонда онда ештеңе болмаса не істеймін мен? Жоқ, мен бір нәрсені анықтап қойыш. Ақтолқынды оқитын болса, демек Ақтолқын әдейі жасатты деп ойлап тұрсыз, иә? Менің қанша мың оқырманым бар, оның арасында мен не? Қанша мың оқырманың менің номерін білмейтін жер? Қақтан білемін мен? Сонда сіз мені кінәлап тұрсыз ба қазір? Өзіңіз жазып аласыз, өзіңіз анандай сөздерді айтып аласыз, хайп дейсіз. Бауыржамыза? Сіз еще қай былығыңыздың шығып қалатынын білмей отырсыз ғой, шыны керек қайсы еді деп отырсыз шынында айтқанда ше? Мен бірден айттым осы нәрсе екенін. Жоқ, сіз мүмкін осы шығып қалады ау, одан ауырлар ауырып кетті, эфир көтере алмай қалады ау деп ойлаған шығарсыз мүмкін. Мен білмеймін ғой. Мынау сәрекет дұрыс емес түсіндіңіз бе? Жоқ, бірақ жаңа менің сөзін сөйлеп тұрған емес Ақтолқын, бірақ эфирді көрсеңіз айтты. Мен қызбен жолығу ондай ештеңем жоқ, шығарыңыздар кезегін ақпарат. Бірақ бір ақпарат ойда бар деді. Бір інісін деп айтып кетті негізі. Бірақ сіздің де күдігіңіз орынды. Себебі андай бірінші ақпарат естілген кезде өзіңіз көресіз ғой, сіздің түріңіз айтып қойды. Жоқ, мен мысалда мен түсінемін, мақұл сөйлесе берсін, бірақ менімен ара қатынасты тоқтатқаннан кейін білгенін істесін да. Жоқ, мен кішкене болсын маған деген нәрсеге қобалжып қалдым андай. Ақпарат деген кезде андай енді экран сыртында мен жақындарым, әке шешем көріп отыр ғой. Аха. Сәл бит андай қысылып қалдым да, бит қысылып ше. Содан соң сәл түр беріп қойдым да. Бауыржамыза, рұқсат па? Жоқ, сіз айтқан ақпарат өзіңіздің ішіңіздегі ақпарат қандай болды? Сол болды. Осы болды. Иә. Мен бірден айттым ғой осы нәрсе екенін. Інісін бір кісі маған шашты рахмет айтып, сол осы ақпарат болып тұр да, түсінікті. Кім Ернар? Енді анау хайп па айып па не болып кетті өзі бауырым, иә? Түсінбей тұр ғой. Жаңа да сен айтып жатсың да, кім Мадинаның сөзіне тие кеттің ғой, ол кезде басқа әңгіме болды, нақты өткізіп көрдің ба деген сияқты. Әу баста негізі сенің жалпы ниетің дұрыс болмаған сияқты бауырым. Өйткені мен кастингке барып қалатын шығармын, мен ара қатынасы қалай екенін білмеймін ғой деп тұрсың. Сен андай немқұрайлы келіп таныстыққа келе салған сияқты. Сен әу баста жоқ, мен Ақтолқынның жүрегін жалаймын, қалай да болсын кастинг деген маған нәрсе ол қызық емес десең, біз кастингті дұрыстан ғана қолдап алатын едік. Мен осы жерде енді мен сөзіме сенбейтін де шығармын, жігітше айтайыншы. Мына жерде енді мені қорғандай болмасын, бірақ мені білетін Ерасыл, Айбек білесіңдер, мен қанша уақыттан бері айтып жүрмін Ақтолқынға барамын, осылай осылай шынайы деп ше. Иә, мен шынайы жүрдім баста. Шын айтамын мен саған, шынайы жүрдім. Басында. Иә, басында. Енді өзің жақтан иә звондау жоқ, иә жазу жоқ, жазған соң 4 сағаттан ответ келеді. Бауыржамырза, мен айтсам болады ма? Бұл жерде барлығы осы үміткерге жабылып жатыр ғой негізі. Бірақ мен ойлаймын да, өзі айтып отыр, басында менің шын көңілім болған негізі дегендей. Бірақ жаңа подписканы да көріп тұр. Мысалы номерді ол қайдан алды? Шынымен негізі пазлды құрастырса, бір қатысы бар біреуі болуы мүмкін. Не қолдаушысы болуы мүмкін, не өзі біреуге айтқан болуы мүмкін. И бала оны прекрасно біліп тұр. Олдар да жынды емес қой, олар сразу сезеді, интуиция бар. Білген соң мен де до конца қолдап жаздым деп ойлаймын мен. Жаңағы хайп деген сөзді де бәрін бір бала әдейі қолданған сияқты, осы ортаға шықсын деген сияқты. Бірақ және Ақтолқынға да айтатыным, бір тез арада шамданып, тез арада бір өзінің реакцияларын қатты көрсетіп кетеді. Мысалы әртүрлі жігіттер келді, иә, білмеймін, өзіне ұнайтын да бар, ұнамайтын да бар, барлығына көрсететін реакциясы бірдей болғаннан кейін басында серьезно ойлап келеді де, одан кейін балалардың барлығының ойы тек қана осындай болып қалатын сияқты менің ойымша. Келісемін. Жақсы айттың. Негізі ше, Бауыржан мырза бар ғой, түсінбедім, Ақтолқын бар ғой, ұнамайды деп сразу айта салуына болады ғой деймін да. Енді мынандай ақпарат шығарып бүйтіп жігіттің абыройын түсіріп, шынымен де түсінуге болады Ақтолқынның мен бір құйтырқы іс әрекеті деп білемін. Бауыржан, менің басқа тірлігім жоқ па Ерасыл? Басқа тірлік жоқ болып тұр ғой. Жігіт, маған ұнамайтын болсам ұнамайды деп айта салатын ем басында. Мен мүмкіндік беріп көрдім, алдыңғы ара қатына, алдыңғы жаңағы. Саған қыз еще бірінші жазды ғой өзі. Алдыңғы ортаға шыққанда қандай мақсатта жаңағыдай жалғасты көрдіңдер, иә? Просто Бауыржан мырза,
Тоқтату үшін сүттен ақ судан таза болып шыққысы келді. Сонда сендер үшін норма ба? Жігітке лақтыра салды, короче. Одан басқа құрмет қатысушылар негізі былай ғой, мәселе қалай болып тұр. Ақ толқын жазыра ма, ақ толқынмен бірге тағы біреу жазыра ма, или басқа біреу жазыра ма, ол маңызды емес біріншіден. Ең маңызды болып тұрған нәрсе не? Хайп қой деген сөзі болып тұр да бұл жерде. Негізі бар ғой, бұл жерге Бауыржан мырза қатысушы болып келгісі келсе, ол жаман нәрсе емес. Жаман нәрсе емес. Просто бастапқы ниетін жасырып, басқа ниетке айналдырған дұрыс емес болып тұр да бұл жерде. Бірінші мәселе. Екінші мәселе, бауырым, нормально айтып отырмын, кәдімгі да. Егер мына жерде бар ғой, сен қатысушы болғың келсе, ақ толқынға үміткер емес, кастинг болды ғой кеше. Алдында күні ма? Сол кезде кастингке келгеніңде мына жерде қатысушылар да келіп жатыр. Сенде алатын еді, бауырым, ниетің түзу болсашы. Сондықтан ең басты ниетің түзулесең. Осы жерде Расул айтып келіп отыр да, Расул мен Ернарға айтқым келді. Сендерде неге онда ең бірінші кастингке келмедіңдер? Неге үміткер болып келдіңдер? Сондықтан мына жерге жігітке айтудың қажеті жоқ. Бірінші өздерің үміткер болып келдіңдер ме? Нағыз түсінетін адамды бұл жігітті сендерсіңдер. И мен біздің үміткерді бүгінгі сүндетті қолдағым келіп отыр. Неге? Себебі ешқандай қобалжу жоқ та, адам шынайы кәкес, шынайы айтып отыр. Ешқандай секундтар жоқ та, бір деме ойластыру үшін, жауап ойластыру үшін. Бұл салонда мен де жұмыс жасағам да, біреуге бір нәрсе жасап берсе, мен де өмір болған емес, мен 5 жыл стажым бар адамым да ол салада. Біреу рахмет айтып, Айжан ханым, сен мен сестренкамды жақсылап жинап берсің, бәрі күшті деген өмірде болып көрмеген да, сондықтан бұл жерде күдік расымен де шынымен де ақ толқын жағынан болып тұр. Жоқ, ешқандай да ақ толқын жақтан болып тұр деп ойламаймын. Бағанан бері бақылап отырмын ғой. Айжан ханым жарайды, енді ол қыз ғой, енді өзінің пікірін солай сойып тұрып айтып отқан шығар. Қатты жақтап отырсыз негізі сүндетті. Бірақ мен Ерасылға айтқым келеді да, үміткердің абыройын түсіріп, мына жерде бүкіл халықтың көзінше анау мынау сен значит өзің өтірік істегенсің деген фактқа көз жеткізбей жатып шешім қабылдауы Ерасылдың өте дұрыс емес болды деп ойлаймын да. Жігіттің абыройын қорғаймын деп бір қазақтың қызының абыройын түсіріп отырсыңса сен мына жерде қазірші. Жоқ, олай айтудың қажеті жоқ бұл жерде. Ақ толқын, егер ақ толқын істеген болса, иә, мен өзім адамгершілігі қандай адам екенін білемін да, иә, қателігін білетін адам, иә, сондай бір тексеріп көру мақсатында істеген едім деп мойындай салатын еді. Ал бұл жерде Айжан ханым айтып отыр, сүндет уверенно отыр ғой деп. Ақ толқын да уверенно отыр. Егер сасып қалатын еді ақ толқын, жаңағы сен өзің істедің анау мынау деген кезде, түр беріп қоятын еді. Ешқандай да түр берген жоқ. Сендер сонда көз жеткізіп айтып шешім қабылдай беретіндерің қызық екен да. Жоқ, бір нәрсе айтайыншы. Жоқ, жоқ, мен айта кетейін. Айта салайыншы. Айтшы. Иә, неме айтып отыр ғой енді, адамгершілігі ақ толқынның керемет деп ше. Біздің де адамгершілігіміз бар, мұн жерде адамгершілігі жоқ адамдар отқан жоқ деймін да, ерекең айтқым келеді да. Айта кетейінші. Иә, бұл, жоқ, тоқтасай, бұл жігіт идеалды емес. Бір как будто ешқайсың идеалды бір, ешкімге бір жазбағандай бір, кәдімгі ақилар сияқты сөйлеп отыр да мұн жақта. Ол нәрсе маған шынымен де ұнап отқан жоқ. Бұның ешқандай кінәсі жоқ. Қалай кінәсі жоқ? Сен де түсіндің, сен өзің де біліп тұрсың ғой. Өзің де біліп тұрсың. Жаңа Расул айтты саған, иә? Сол кезде сол нәрсеңді құп көріп үндеген жоқсың мысалы. Бұл жердегі мәселе расымен де жаңағы жазған сөздерінде да. Сен егер шынымен де ақ толқынның тарапына қарай пейілің, ниетің шынайы болатын болса, ана жақта ондай әңгіме айтпас едің деген сияқты нәрсе ғой. Иә, мен шынайы. Мен мынандай адаммын да. Ақ толқынның өзінің де ниеті жоқ қой деймін да, ереке. Ақ толқында ниет болса бұл жасайды ғой. Сүндет, сөйлейші, маған кім не істейді, соны артығымен қайтаратын адаммын мен ше. Мен білдім, до конца түскен соң, бұл до конца соңғы жағында айтылған әңгімелер. Мен соңы бәрін зерттеп шыққаннан кейін, оған подписанды болғаннан кейін, оқырманым дейді, менің номерім әр оқырманымда жүрмейді ғой, например, дұрыс па? Мен бұлай айтайыншы, Сүндет, бәлкім менің ойым дұрыс, әлде бұрыс қазір айтасыз. Жалпы сіз ақ толқынға бастапқыда таныстыққа келген кезде расымен де шынайы ұнатып келдіңіз. Және де уақыт өте келе, сіз ақ толқында аша алмағаннан кейін, ақ толқын сізге ашыла алмағаннан кейін, бәлкім осындай жазбаларға бұл тоқтайды ау деп, ақ толқын тоқтатады ау деген ішкі түйсікпен кәдімгідей еркін сөйлесе бердіңіз. Бірақ кішігірім бір өзіңізге де біраз жазбалардан кейін қызық бола бастағаннан кейін, жаңа инстаграмнан кейін номер шыққаннан кейін іздеп подписан екенін көріп, ақ қап бәлем деп бәлкім соңына дейін сөйлесіп кеттіңіз. Иә. Қайсысы? Мен не үшін істеймін? Мен қоз, например, адам іштей жандырады ғой. Біреуге бір нәрсе істесең, ол дұрыс жағына шешілмесе өзің іштей жанасың ғой. Сол нәрсені мен ақ толқынға істегім келді. Бірақ бастапқы жазба еркіндікпен сөйлескен сияқтысыз. Егер ақ толқын бастапқыда тексеріп атқан түсініп қойсаңыз, бәлкім сіз жоқ деп бірден қайтарар ма едіңіз деп ойлап тұрмын мен. Ал еркекше мойындау мойындамау бәлкім мен қателесем, ол сізде. Жоқ, бүгін айт күні ғой. Айтшы. Мен алдап отқан жоқпын. Неге? Жазды да, бұл ол қыз жазды да, сөйтіп жоқ болып кетті. Бір 2-3 сағат сосын тағы қайтып жазды. Сол 2-3 сағаттың ішінде мен тексердім да. Уже ана сөзді. Ол жерге қай жерге келіп қойған едіңіз? Сәлемге жоқ болып кеткен жоқ. Мен ана сұрақтарды қойып үлгердім да, андай. Қайсы? Мені қай жерден
Братчаңыздың аты кім дедім да, бізге, например, каждый запись жазылған кейін кезде аты жазылады. Аты ше? Есімі кім дедім, сөйтсем, Айбек дейді да. Қашан келдіңіз десем, білмейді ештеңе, мен адресімді де білмейді аш ше. Сөйттім да, что-то бірдеңе бар мына жерде дедім да. Ол нәрсе уже талай жігіттің басынан өткен шығар. Қыздар тексеріп, сөйтіп жазып, сөйтіп мен ойладым, сондай сияқты дедім да. Мына кезде сол күдікпен ары қарай сөйлесіп кетеміз. Сөйтіп мен номерін сақрайын деттім ол қызын. Сақрайын деттім да, сөйтіп TikTok-тан ашып көрдім. Ол кім екен бұл? Что-то қызық болып тұрды сөйтіп. Сөйтіп Instagram ақтарып отқаным алдымнан шығып болды. Сөйтіп кіргенім Ақтоғынға подписан екен. Бауыржан мырза, негіз... Сөйтіп, сөйтсін мен бұл нәрсеге ой түйгенім, мен негізі қосайықта отырмын дедім, мен үміткермін дедім. Иә. Сөйтіп, айтқаннан кейін, а мен ол нәрсені көрмеймін ғой, мен ол жайлы қарамаймын да, ол жерде дұрыс адамдар отпайды деп өзінің аузынан мен сол перебискан көрсете аламын. Сөйттім да мен сразу сомнение салып, сен қалай қосайықты көрмесең, Ақтолқынға подписанисің деймін да. Бауыржан мырза, мен айтсам бола ма? Назым. Негізінде бар ғой, Ақтолқын мен Сүндет ортаға шыққан сайын сіздер ұрсыса бересіздер да. Бір ретте бір тәтті әңгіме айтқандарыңызды естімеппін, бір махаббат алаңында емес, ұрыс алаңында отырған сияқтымыз да. Ақтолқын, менің ойымша сіз Сүндеттен бір ілік іздеп отырған сияқты, таныстықты тоқтату үшін. Себебі ол барынша өзінің шындығын айтып отыр да, жоқ ондай нәрсе болған жоқ деп. Сіз тырнақ астынан кір іздеп отырған сияқтысыз менің ойымша. Я негізінде менің ойымша екеуі де ілік іздеп отқан сияқты ше, тоқтату үшін. Сосын Сүндетке айтамын, Сүндет, негізінде сен таныстыққа кішкене андай ответственно қарапша, қызды күніге кездесуге шақырып, сөйтіп жүргенде қыз саған үйтіп, қыз сені үйтіп сынамайтын еді. Негізі Ақтолқын сынауға құқығы бар сені. Соңғы 4 күнде мен шынымен қолым босаған жоқ, оны Сәттөлеттің өзі де біледі. Бауыржан мырза, бұл жерде Сәттөлетті біледі деген тірі көз, тірі куә отыр дегенім ғой енді. Алдап отқаным жоқ қой. Жоқ, уақытым жоқ деп, мына қызбен әдемі сөйлесіпсіз ғой енді. Уақыт тауып жатыр екенсіз ғой. Жоқ, сөйлескен жоқпын. Жоқ, сіз маған жазбайсыз ғой бұлай, дұрыс па? Жазсам 4 сағаттан кейін айтып келеді. Қанша сағаттан кейін болса да, главное жауап аласыз ба сіз? Аласыз. Сүндет, мен сізді бәрін алып тастасақ, шын мәнінде. Бәрін алып тастасақ, Сүндет көңіліңізден шығып жүр ма? Әлде қалай? Қалай? Сүндет та көңіліңізден шығып жүрді ма негізі? Бәрін мына дүниені алып тастасақ. Негізі бұл дүниеге дейін менің ойым жақсы болған. Менің бар ойым бұл жігіт мен үшін шынайы келді деген менде ой болды. Расымен де. Мүмкін алдыңғы арақатынастар, мүмкін басқа мақсатта болуы мүмкін да, білмедім оларды. Бірақ осы жігітті мен шынайы келді деп ойладым. Шынайы көңілі бар деп ойладым. И өзінің әңгімелеріне қарасам, сөзіңіз аузыңызда. Айбек, Ерасыл, қашан Сүндет айтты, мен Ақтолқынға шынайы барғым келеді деген сөздерді? Және расымен де айтты ма? Бір бар ғой, қашан бір жарым ай бұрын ба, сондай уақыт бұрын айтқан, есімде. Бір рет айтқан, сендер жаққа барам ғой деймін, осындай қызға, Ақтолқын деген қызға деп. Ол уақытта сол Мұхаммедпен әңгіме бітіп атты ма, енді басталып атты ма, бірдеңе болды. Сондай мен барған болатын Сүндет жаққа. Сондай әңгіме болды, естідім. Енді қандай оймен келгені, не істегені білмеймін қазір енді өзі. Жоқ, иә, шынымен де Сүндет Мұхаммед келмей тұрды ғой. Мұхаммед келмей тұрғанда келем деп кәдімгідей дайындалып жүрген. Одан кейін Мұхаммед келді. Мұхаммед кеткеннен соң шынайы келіп тұрғанына мен 100% сенемін да, Бауыржан мырза. Ақтолқынға кәдімгідей шынайы келген. Бірақ құлшыныс болмаған соң, құлшыныс Ақтолқынның тарапынан ештеңе взаимно болмаған соң, бұл жігітте басын алып қашқан шығар мүмкін. Иә, Бауыржан мырза, негізі естеріңіз. Ал мынау ақпаратты. Ақтолқын, сіз жасатқан жоқсыз ба? Жоқ. Нақты жоқ, иә? Нақты жоқ. Мен жасатсам айтамын ғой, иә, мен тексергім келді. Сөйтсем осылай сөйлесіп отыр екен жігіттер. Жоқ, мен несін жасырамын оны? Сен өзіңнің оқырмандарыңа ма, бір таныстарыңа ма, өзің жасатқан сияқтысың да бұл тұрдықты? Жоқ, жасатқан жоқпын. Сен құтылғың келеді просто. Бұл жерде сөйлесті ма, Ерасыл? Сөйлесті, дұрыс па? Бізде Сүндетпен сөйлескеніңіз хабарласып жатыр. Жарнамадан кейін қосылып айтарым бар дейді. Бірге білейік, не айтады екен. Бізде жарнама.